Екі шектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кембұра, қазақтың нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп басталатын Қадыр ағамыздың сөзін зер сала үңілсек, бұл домбыра аспабы қазақпенен бірге жасасып келе жатқан брендтік музыкалық аспап. Қазіргі кезде білім берудің бір компоненті ол музыкалық білім беру. Кез келген бала өмірге келгеннен кейін оның музыкаға құштарлығы болады. Ал енді мынау жалпы балаға музыка білімі қаншалықты керек, қаншалықты өзінің әсерін береді деген беретін болсақ, бала музыка білім арқылы кәдімгі мынау ой өрісін жетістіреді. Мынау эмоциялық тұрғыда өзінің ізгілік сана сезімін ояту барысында музыка білімі балаға өте көп әсерін, көп көмегін тигізеді. Домбыраны оқытудың жалпы білім беретін мектептердегі қолданылатын тәрбиенің аты ол ұжымдық тәрбие, яғни домбыра үйірмелері деген сияқты, домбыра ансамбльдері сияқты осындай балаларды ынталандыратын сондай ұжымдық тәрбие саласы болады. Енді музыкалық білім балаға өте үлкен әсерін береді. Музыка деген енді кәдімгі бұл емдеу ғой, терапия. Бұл музыка арқылы адам өзінің көңіл күйін дұрыстайды. Біріншіден ол эстетикалық тәрбиесін қалыптастырады, физикалық дамуына да ол өте тиімді әсер етеді деп санаймыз. Қазақ халқының ерекшелігі осы қара домбырасында қайғысын, қуанышын, мұңын, зарын бәрін осы домбырада айтқан, домбырамен білдірген. Қашанда қазақпен бірге жасасатын қазақтың қара домбырасы ешқашанда өлмейді, әрқайда өзінің жалғасын табады. Әр қазақтың үйінде домбыра гүлі. Қазір енді домбырамен ән салмайтын, әуелемейтін қазақ жоқ. Абай атамыз айтқандай, құлақтан кіріп қойдылар, әсем әнмен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар, әнді сүйдемекші, сүйдемекші. Ән мен күйдің өзінің жолы бір. Әрбір қазақтың көкірегінде домбыраның қоңыр үні болу керек. Қазақ болған жерде домбыра бар, домбыра болған жерде қазақ бар.